армысыздар, эфирде әлем және біз. Мен Нұрбек Матшани. Жаһандағы маңызды оқиғалар, олардың Қазақстанға әсерін талдаймыз. Тосанекел бейбітшілік үшін бірікті. Осы апта Швейцарияда бейбітшілік саммиті өтті. Кездесуге Киев бастамашы болды. Украинаның соғысты бейбіт жолмен шешудің шарттарын, яғни бейбітшілік формуласын ұсынды. Ал шараның қорытынды құжаты коммюнике 4 тақырыпты қамтыды. Олар ядролық қауіпсіздік, Запорож атом электростанциясын Украинаға қайтару, азық-түлік қауіпсіздік және тұтқындарды алмастыру мәселесі. Алайда коммюникеге 92 елдің тек 84-і ғана қол қойды. Сауд Арабиясы, Үндістан және Оңтүстік Африка бас тартты. Бразилия саммитке бақылаушы ретінде қатысқанымен коммюникені қолдамады. Үндістан сыртқы істер министрлігінің хатшысы Паван Капур бұл шешімді Ресейдің саммитке келмеуімен түсіндірген. Сауд Арабиясының сыртқы істер министрінің де мәлімдемесі үндістандықымен үндес болды. Ал Қытай, Мысыр, Пакистан саммитке келмеді. Қазақстан тарапынан да ешкім болмады. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров халықаралық деңгейдегі іс-шараларымыздың кестесіне байланысты қатыспадық деп комментарий берген. Бюрген Штоктағы басқосудан соң Швейцария сыртқы істер министрі Иньяцио Кассис жабық сессияларда ең қызу талқыланған мәселені атап өтті. Азық-түлік қауіпсіздігі бойынша жиында Африка елдері Украинадағы соғыстың олардың континентіне тауар тасымалын қиындатып жібергеніне көп шағымданған екен. Сондықтан әлемде бейбітшілік орнауы үшін келгенін алға тартқан. Қысқаша жауап Just Peace болған. Қызығы ағылшыннан бұл тіркес екі мағынада. Әділ бейбітшілік және жай ғана бейбітшілік деп аударылады. Әлем шын мәнде нені қалайды? Бұл саммит алғаш рет өтті. Бейбітшілікке үндеген жиынның нәтижесі болмады. Соған қарағанда мұндай кездесу тағы болатын сыңайлы. Дегенмен, бұл саммитте ресми Киевтің риторикасы жұмсарғаны да байқалады. Украиналықтар соғысты тоқтату үшін жаңа идеяларға дайын екенін аңғартты. Мәртебелі ханымдар мен мырзалар, екі күндік талқылаулар әртүрлі көзқарастардың бар екенін көрсетіп берді. Украинада бейбітшілікке жол халықаралық құқық, атап айтқанда Біріккен ұлттар ұйымының жарғысы негізінде салынуы керек. Бұны баршамыздың түсінуіміз аса маңызды. Одан соң әлем назары Еуропаның батысынан Азияның шығысына ауды. Ресей президенті Солтүстік Кореяға мемлекеттік сапармен барды. Владимир Путин Пхеньянда соңғы рет 24 жыл бұрын болған. Әлемнен оқшауланған Ресейдің Солтүстік Кореямен қарым-қатынасы соңғы уақытта айтарлықтай нығая түскен. Ресей басшысының көмекшісі Юрий Ушаков сапар туралы былай дейді. 2023 жылы екі ел арасындағы сауда қатынасы 34,4 миллион доллар болды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 9 есе көп. Кездесуде Ресей және Солтүстік Корея стратегиялық серіктестік туралы жаңа келісімге қол қойды. Путин келісім құжатқа қол қойған тараптардың біріне қарсы агрессия туындаған жағдайда өзара көмек көрсетуді қарастырады деп мәлімдеді. Ал Кремльдің баспасөз қызметі сапар барысында шекаралық автокөлік көпір салу және денсаулық сақтау, медицина, білім мен ғылым саласындағы ынтымақтастық туралы үкіметаралық келісімдерге де қол қойылғанын жариялады. Осы апта Оңтүстік Африка үшін де саяси тұрғыдан маңызды болды. Ұлттық ассамблея, яғни парламенттегі төменгі палатаның сайлауы өтті. Осымен 7-ші рет ұйымдастырылды. Жаппай халықтың қатысуымен Ұлттық ассамблея сайлауы алғаш рет 1994 жылы өткен еді. Ал бұл жыл әлем тарихында апартеидтің, яғни нәсілшілдік саясатының бітуімен және Нельсон Манделаның билікке келуімен қалды. Нәсілшілдік 45 жылға созылған еді. Жарты ғасырға жуық уақыт қара нәсілді тұрғындардың елдегі саяси процестерге қатысу сияқты азаматтық құқығы болмаған. Биылғы сайлауға тоқталсақ, алғашқы саяси науқаннан бері Африка ұлттық конгресс партиясы басым дауысқа ие болып келді. Бұл жолғы сайлау қолдаудың әлсірегенін көрсетті. Оңтүстік Африка сайлау комиссиясының хабарлауынша, Африка ұлттық конгресі төменгі палатадағы 400 орынның 151-ін иеленген. Екінші орында Демократиялық альянс партиясы. Ал үшінші орында ұлттық конгресстен былтыр ғана бөлініп шыққан МК партиясы. Оларды дауыс берушілердің 15% қолдаған. Жалпы парламенттен орын алған партиялар саны 10-нан асады. 30 жылдан бері билік партиясы болып келген Африка ұлттық конгресіне деген сенімнің төмендеуіне не себеп? Сарапшылар халықтың әл-ауқаты және мемлекеттік қызмет сапасының нашарлауымен түсіндіреді. Associated Press жариялаған ақпаратқа сүйенсек, елдегі жұмыссыздық деңгейі 30%-ке жеткен. Әсіресе жастар арасында өршіп тұр.
60%-ке жуықтаған. Сондай-ақ елде электрмен және таза ауызсумен қамтамасыз ету жүйесі дағдарысқа тап болған. Заң шығарушы органдағы басым орынға ие болып, елде келісім мен тұрақтылық орнау үшін Африка ұлттық конгресі екінші орындағы демократиялық альянспен коалициялық әріптестікке барып отыр. Дегенмен бұл екі партия саяси көзқарастары қайшы. Бәсекелес партиялар. Біріншісі позитивті дискриминация шараларын қолдаса, екіншісі еркін нарық экономикасын құп көреді. Енді аталған партиялар үкіметті бірлесіп құруы тиіс. Ұлттық ассамблея сайлауына тоқталуымыздың себебі бар. Оңтүстік Африка президенттік республика емес, парламенттік демократия. Бізде президентті халық тікелей сайласа, Оңтүстік Африкада парламент, яғни ұлттық ассамблея мүшелері таңдайды. Депутаттар арасынан шыққан президенттің өкілеттік мерзімі 5 жыл. Бір рет қайта сайлану мүмкіндігі бар. Бұл жолы бірнеше партияның қолдауына осыған дейінгі президент Африка ұлттық конгресі өкілі Сирил Рамафоса ие болды. Коалиция құрған партия лидерлері бұл жағдайға оптимизммен қарап отыр. Рамафоса мен демократиялық альянс лидері Джон Стинхейзен бұл күн еліміздің тарихында қалады. Бұл жаңа дәуірдің бастауы. Қарама қайшылықтарды еңсеріп, бірлесіп жұмыс істейтін уақыт келді деген үндеу жасаған. Ал Оңтүстік Африкадағы Виц университетінің сарапшысы доктор Пу BBC-ге берген сұхбатында бұл коалициядан түк шықпай халықтың наразылығы арта берсе, МК және экономикалық еркіндік үшін күрес сияқты партиялар күшейеді. Егер бұл серіктестік сәтсіз болса, қиын жағдайға тап болған дамушы елдердің күйін кешеміз дейді. Оңтүстік Африкадағы ұлт құру процесі қалай жүріп жатыр? Қазақстанмен қарым-қатынас қандай? Осы сұрақтарды Оңтүстік Африка Республикасының Қазақстандағы елшісі Кейту Метси Мэтьюс ханыммен талқыладық. Қайырлы күн, мәртебелі елші. Сұхбатымызда екі елдің қарым-қатынасынан бастасақ. Қазір Қазақстан мен Оңтүстік Африка Республикасы арасында қандай жобалар жүздеге асып жатыр? Екі елді не байланыстырады? Алдымен сұраққа жауап бермей тұрып, осы күндері біздің еліміз үшін өте маңызды шара өтіп жатқанын айтқым келеді. Қазір сайлауда жеңіске жеткен президентімізді ұлықтау рәсімі өтіп жатыр. Енді президент алдағы 5 жыл бойы еліміздің 7-ші үкіметін басқарады. Я, осыдан бастағанымыз жөн болады. Ал енді екі елдің қарым-қатынасына келер болсақ, екі жақты байланысты сыртқы істер министрлерінің орынбасарлары қамтамасыз етеді. Екі ел арасында екі жақты кеңес өтіп отырады. Соңғысы былтыр Астана экономикалық форум кезінде болды. Экономикалық серіктестігімізді арттыру туралы келіссөздер жүрді. Қазақстанда Оңтүстік Африкада тау-кен өнеркәсібімен айналысатын мемлекеттер, біз 200 жылдан бері кеңейіп келеміз. Жалпы 4 бағытта байланыс орнаттық. Осы пайдалы қазбаларды игеру саласы, сосын туризм, ауыл шаруашылығы және энергетика. Оған қоса қорғаныс саласындағы ынтымақтастық бар. Атап айтқанда, Оңтүстік Африкалық Paramount Group пен қазақстандық Қазақстан Paramount Engineering кәсіпорындарының арасында тығыз байланыс орнаған. Сондықтан бұл маңызды жобалардың бірі. Халықаралық саясат деңгейінде бір-бірімізге Біріккен Ұлттар Ұйымы аясында қолдау көрсетеміз. Қазақстанның превентивті саясатын қолдаймыз. Бұл дегеніміз соғыстың, қақтығыстардың алдын алу, бейбітшілік туралы ойлау. Сонымен қатар, бізде Қазақстан сияқты көп жақты қарым-қатынас қағидасын ұстанамыз. Жақсы, рахмет. Біз әлемге танымал күрескер Нельсон Манделаның туған күнінің қарсаңында кездесіп отырмыз. Біріккен Ұлттар Ұйымы 18-ші шілдені халықаралық Мандела күні деп бекіткен. Мандела апартеид кезінде адам құқықтары үшін күресті, кейін президент болған тұсында елде бейбітшілік пен келісім орната алды. Оңтүстік Африкада демократиялық қағидалар негізінде биліктің орнауына қандай ұстанымдар мен саяси шешімдер әсер етті? Бостандыға келген негізгі партия Африка ұлттық конгресі. Бұл өте ескі партия. 1912 жылы құрылған. Және басты құндылықтарының бірі теңдік. Барлық адам тең. Ақ нәсілділер қандай да бір артықшылықтарға ие деген нәрсе жоқ. Адамның қоғамдағы орны оның терісінің түсімен байланысты емес. Бұл біздің моральдық, этикалық ұстанымдарымыздың негізі. Ақ болғаның үшін артықшылыққа ие болған күндер артта қалды. Екіншіден, конституцияға қарайтын болсақ, Оңтүстік Африка сол жерде тұратын барша халыққа тиесілі. Қарасың ба, ақсың ба, бәрібір. Біреу мен ақпын, мен Оңтүстік Африкалық емеспін деп айта алмайды. Біз бәріміз Оңтүстік Африка халқымыз. Еліміздің дамуына үлес қосып жатқан әрбір адам біздің отандасымыз.
Үшіншіден, біздің елде дін ұстану еркіндігі бар. Біз көп нәсілді, көп конфессиялы елміз. Христиандар да бар. Колониалды өткенімізге байланысты мұсылмандар да бар. Бұрын Индонезия, Нидерландтың колониясы болғанда мұсылмандарды оңтүстік Африкаға жер аудартып, жазаға тартқан. Бізге ислам дәстүрі Үндістаннан да келген. Себебі кезінде британдықтар оларды құл ретінде әкелген. Әрі хиндиді ұстанатын үнділер де бар. Біздің ел конституциялық демократиялы мемлекет. Конституциялық сот елдегі ең жоғары деңгейлі сот. Ол шешім шығарса, үкімет ештеңе де істей алмайды. Қарапайым азамат та, мемлекеттік ұйым да, президент те конституциялық сотқа бағынады. Бұл өте маңызды. Мемлекеттің өзегі. Жалпы алғанда, оңтүстік Африканың идеологиясы осындай құндылықтарға негізделген. Осы тақырыпта тереңірек талқыласақ, оңтүстік Африка өте күрделі тарихи кезеңдерді, әсіресе қоғамның жіктелуін топ-топқа бөлінуді бастан кешті. Елдің колониалды өткенінде айта кеткен жөн болар, бірақ соған қарамастан мемлекет құру, ұлт құру процесіне өтті. Білсеңіз, Қазақстанда бұл процесс әлі де жалғасып жатыр. Елде қандай идеологиялар жүзеге асты? Оңтүстік Африка халқы тарихи жарақаттармен қалай жұмыс істеді? Қандай коммеморативті практикалар бар? Дұрыс айтасыз. 1652 жылғы Нидерланд елінің Ян ван Рибеттің жерімізге басып кіргеннен бері 372 жыл өтіпті. Бұл халқымыздың жадында ауыр із қалдырды. Бұл жарақатпен әлі күнге дейін жұмыс істеп келеміз. Қазақстанда осындай кезеңнен өтіп жатыр деп айтып отырсыз ғой. Біздің ең бірінші жасаған қадамымыз осыны түйсігімізбен түсінгіміз келді. Халқымыз қиын кезеңдерден өтті және өте көп зардап шекті. Адамдарға басынан өткергенін айтып, шерін тарқатуға мүмкіндік беру керек болды. Бұл шындық және келісім комиссиясы арқылы жүзеге асты. Ол қарапайым халықтың да, апартеид кезінде мемлекеттік аппаратта қызмет еткен адамдардың да басынан өткергенін шынайы айта алатын алаң болды. Қазір оңтүстік Африканың архивтерінде қателеспесем 12 мың сағатқа жететін жазба сақталып отыр. Әлі күнге дейін қандай шешімдер қабылданғаны, оларға кімдердің қатысы бар екені және апартеид кезінде зардап шеккен адамдардың қасіретін сәл де болса жеңілдету үшін не істеуге болатыны туралы мәлімдемелерді ести алады. Бір өкініштісі, балаларының қайда жерленген әлі күнге дейін білмейтін ата-аналар бар. Бұл жанға бататын жағдай. Бұл біздің азаттық күнімізбен байланысты. Жыл сайын 27 сәуір күні 21 наурызда қаза болған адамдарды еске аламыз. Себебі 21 наурыз 1960 жылы оңтүстік Африкада Шарпевилде бейбіт шеруге шыққандардың атылған күні. Сондай ақ сол кезде көз жұмған балаларды да еске аламыз. Балаларды ашықтан ашық өлтірген кездер болды. Бұндай жағдай дәл қазір Палестинада болып жатыр. 1976 жылдың 16 маусымында оққа ұшқан балаларымызды еске аламыз. Еске алу шаралары 16 маусым осы дүйсенбіде өтті. Біз сол балалардың кім екенін де білеміз. Мысалы, Гектор Питерсон есімді балақайды әпкесі қолына алып, қашып бара жатқан суреті сақталған. Гекторды полиция қызметкерлері атып салған еді. Бұл әлемге танымал сурет. Біздің бұлай еске алатын күндеріміз көп. Үнемі адамдардың есіне салып, тарихымызды ешқашан ұмытпаңдар, бірақ кешіріммен қараңдар деп үндеу жасаймыз. Ешқашан ұмытпа дейтін себебіміз, егер ұмытсақ, бұл қасірет тағы қайталанады. Адамдар қандай күндерді бастан кешіргенін ұмытпауы тиіс. Алайда болашақ туралы ойлау керек. Қайғы мұңға беріліп, өткенде қалып қоюдың керек жоқ. Алға қарай қимылдау қажет. Жақсы, соңғы сұрағымды қойсам. Сіздің Қазақстанға елші болып келгеніңізге 8 жылға жоқ уақыт болыпты. Қазақстан азаматтығын алатындай екенсіз? Қуана-қуана алар едім. Бірақ бұған оңтүстік африкалық бауырларым қуана қоймас. Жергілікті мәдениет туралы не ойлайсыз? Екі ел ұқсастықтары мен айырмашылықтары қандай? Шын мәнде екі халықтың мәдениеті өте ұқсас. Азия мен Африка әлемдегі ең маңызды континенттер деп ойлаймын. Болашақ бізбен байланысты. Алайда әлемнің тарихы да бізбен байланысты. Бұл екі континент әлемге өркениетті сыйлады деп айтуға болады. Қазақстанға алғаш келгенімде қатты тоңдым. Сол кезде -28 градус болды. Ал бір аптадан кейін температура -40-қа жетті. Қандай күйде болғанымды айтып жеткізе алмаймын. Алайда адамдар мені жылы қабылдады. Нағыз африкалықтарша деп айтуға болады.
Өзімді өте жақсы сезіндім. Бөтен бір жерде жүргендей күйде болмадым. Осылайша екі жақтың мәдениеті ұқсас екеніне куә болдым. Мысалы, қазақтар үлкенді сыйлайды. Қазақстанда ата-әжеге құрметпен қарайды. Оңтүстік Африкада да дәл солай. Тағы бір байқағаным отбасылық құндылықтар, дәстүр. Туысқандар жақын араласады, отбасылар үлкен, сосын балаларға қатты көңіл бөледі. Я, келер ұрпақ шынмен де маңызды. Және отбасындағы үлкендердің өскелең ұрпаққа берген тәрбиесі, білмеген үйреткені де маңызды. Осы құндылықтар бізді адам ретінде байланыстыратынын сеземін. Жалпы екі халықтың айырмашылығы бар деп айта алмаймын. Тіпті сіз оңтүстік Африкаға барсаңыз, ешкім сізді қазақ екен деп ойламайды. Уақыт бөліп осылай сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Сізге де рахмет. Израильде соғысты тоқтатыңдар, тұтқындарды қайтарыңдар, Нетаньяху отставкаға кетсін. Жаңа сайлау деген ұранмен наразылық акциялары өтіп жатыр. Жергілікті белсенділердің айтуынша, шеруге шыққандардың саны 100 мыңнан асып кеткен. The Jerusalem Post Израильдің 120-ға жуық азаматы әлі де Хамас тұтқынында екен жазып, туыстарының «Мен балам үшін күресемін, жаным жайт таппайды. Үнсіз қала алмаймын» деген үндеулерін жариялаған екен. Қоғам наразылығына келген тағы бір фактор, Израиль парламентінің кнесетте діни көзқарасы бойынша әскерге барудан бас тартатын ультраортодокс еврейлерді қолдайтын заң жобасын қабылдауы. Израильдік Эдиот Ахранот газетінің хабарлауынша, бұл бастаманы кнесеттегі 120 депутаттың 63-і қолдап дауыс берген. Израильдегі 9 миллион халықтың 12% харидим қауымы деп аталатын ультраортодокс еврейлерге жатады. Қарсылық министрлер кабинетіне де жетті. Биліктегі коалиция бөлінді. Ұлттық бірлік партиясының лидері Бенни Ганс Нетаньяхуды соғыс уақытында маңызды шешімдер қабылдай алмады деп айыптап, қақтығыс басталғанда 11 қазанда құрылған төтенше әскери кабинеттен шығып кетті. Сондай Ганс Нетаньяхуды батыл шешімге шақырып, ақш президенті ұсынған бейбітшілік жоспарын қолдауға үндеді. Осы оқиғадан кейін Бенямин Нетаньяху әскери кабинетті таратып жіберді. Енді маңызды шешімдер арнайы жиындарда қабылданады. Израиль билігіндегі жағдай ары қарай қалай өрбуі мүмкін? Брукинг Сингтанкінің талдауына сүйенсек. Таяу шығыс орталығының директоры Натан Сакс Нетаньяхудың биліктен кету ықтималы төмен. Нетаньяху өзін халықаралық қауымдастыққа және Палестинаның егемендігіне қарсы тұра алатын жалғыз адам ретінде көрсеткісі келеді. Ол өзін 7 қазан күнгі оқиғадан жарақат алған халықтың алдында батыр қылып көрсетіп отыр. Ол 24 шілде күні ақш конгресінің бірлескен отырысында сөз сөйлейді. Бұл оның халықаралық аренадағы беделін көрсету үшін тағы бір мүмкіндік дейді. Демалыс маусымы басталып кетті. Ал Түркияда биыл жаз келмей жатып, туристік рекорд орнады. Жыл басында 2 айдың өзінде 4,5 миллионға жуық шетелдік Анадолы жеріне саяхаттап барған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 12%-ке көп. Жалпы жыл сайын Түркия әлемдегі ең көп баратын үздік 10 ел тізіміне кіреді. Туризмнің Түркия экономикасына қосатын үлесі елдің жалпы ішкі өнімінің 12%-ке тең. Яғни 3 триллионнан астам түрік лирасына келеді екен. Туризм саласында 3 миллион адам еңбек етеді. Бұл Түркиядағы әрбір 10-шы азамат деген сөз. Ол инклюзив жүйесін трендке айналдырған елді әсіресе тымыды жұрты. Оның ішінде қазақстандықтар жақсы көретін білеміз. Бізге қызығы түркиялық сервистің сыры. Түркия десе көп адамның ойына теңіз бен туризм түсетіні анық. Бүгінде Түркия туризмді тек жағажайымен, теңізімен емес, медицинасымен, ұлттық тағамдарымен, сондай-ақ сапалы қызмет көрсетуімен де дамытып отыр. Осының арқасында биыл жыл басынан бері түрік еліне 16 миллионнан аса саяхатшы келген. Түркиядағы турист ең көп келетін қаланың бірі Стамбул. Жыл сайын алып мегаполисті тамашалауға шамамен 20 миллиондай адам келеді. Мұнда теңіз де, тарих та, дәмі, тіл үйірер ұлттық тағамдар да бар. Өзкен Йылдырым өзінің Стамбулдағы қонақ үйінде туристерге түрлі қызмет ұсынады. Оның айтуынша туризмнің дамуына негізгі себеп болып отырған қонақжайлық пен сапалы қызмет. Біз туристерге шетелдік емес, үйімізге келген қонақ ретінде қараймыз. Ешкім өз үйіне келген қонақтың ренжіп кеткенін қаламайды ғой. Сондықтан шамамыз келгенше қызмет көрсетіп, көңілінен шығуға тырысамыз. Шын ниетіңмен күткен соң туристерді риза болып, жыл сайын демалысын осында өткізуге тырысады.
Түріктерде бір шынаяқ кофенің 40 жылдық естелігі болады деген сөз бар. Сондықтан бір келген туристтің келер жылы қайтайын алып соғуына жергілікті тағамдардың дәмі де әсер етеді. Ресми түрде гастротуризм деп аталатын, яғни әр елге ұлттық тағамдардың дәмін тату үшін баратын туристтер де аз емес. Түркия бұл бағытта да алдыңғы қатарда. Ел аумағында жыл сайын түрлі тағам фестивальдері ұйымдастырылып, тамақтардың табиғи өнімдерден жасалуына баса мән беріледі. Енісін yapmak. Түркияның әр өңірінде өзіне тән ерекше тағамдар бар. Бірнеше өркениет тоғысқан жер болғандықтан асханамызда ет те, балық та, көкөніс те қолданамыз. Яғни әлемнің қай елінен келген турист болса да, өзіне ұнайтын тағам таба алады. Ал біз үшін ең басты қағида үйіне келген қонақты тамаққа тойдырып, риза етіп жіберу. Түрік туризмінің тағы бір тірегі медицина. Жыл сайын Түркияға демалу үшін емес, ем алу үшін 1.5 миллион адам келеді. Сапа мен баға үйлескен соң медициналық туризммен келетіндер де жыл сайын артып отыр. Оның үстіне емделушілерге қызмет көрсету жоғары деңгейде. Стамбулдағы ең ірі ауруханалардың бірінде шетелдік науқастарға қызмет көрсету бөлімінің басшысы Тимурдың айтуынша, күн сайын бұл жерге 50-ге жуық шетел азаматы емделуге келеді. Бізге бүгінде әлемнің барлық елдерінен дерлік науқастар келеді. Олардың қатарында Қазақстан да бар. Түркияда медициналық туризмнің дамуының негізгі себептерінің бірі логистика. Яғни әлемнің кез келген елінен тікелей ұшып келудің мүмкіндігі. Бұдан бөлек медицина саласына жасалған тиімді реформалардың арқасында саланың жылдам дамуы, сондай-ақ өзге елдермен салыстырғанда сапа мен баға тұрғысынан тиімді болуы. Түркия туризмінің тағы бір ерекшелігі, мұнда әркім өзі іздеген дүниесін таба алады. Яғни теңіз бен жағажайдан бөлек тарихи турлар, тұмса табиғатқа саяхат, гастротуризм мен көне салт-дәстүрлерді жаңғырту сияқты туризм түрлері де бар. Ал соңғы жылдары елдің туризм министрлігі арнайы бағдарлама әзірлеп, Түркияның 81 облысында туризм аймағы етіп жыл 12 ай турист қабылдауды жоспарлап отыр. Осылайша жыл сайын 60 миллионға жуық турист қабылдап отырған Түркия 2028 жылы елге келетін турист санын 80 миллионға жеткізіп, саяхатшылар ең көп баратын әлемдегі үш елдің қатарына енуді межелеп отыр. Әлем және біз назар аударған мәселелер осындай. Аман сау болайық.